Көңір басшысы Әбілқайыр Сқақов облыс орталығын аралап, аулалардағы жөндеу жүргізілген үйлердің тұрғындарымен кездесті. Сондай-ақ Аймауытов театры мен Абай мектебіндегі жөндеу жұмыстары барысымен танысып, кемшіліктердің орнын толтыруды тапсырды. Аймақ басшысы алдымен Набережная көшесіндегі бірінші үйге барды. Ол жерде көлік жолдары мен тұрақтарға асфальт төсеу жұмыстары аяқталып, көп функциялы балалар алаңы орнатылған. Ал Айман көшесі 46 және 48 мекенжайдағы үйлердің ауласында да өтпе жолдарға асфальт төселіп, балалар алаңы жабдықталды. Әбілқайыр Сқақов құрылыс жұмыстарының кемшіліктерін атап өтті. Белгілі болғандай, қала тұрғындарының демалуына арналған орындықтар бекітілмеген болып шықты. Некачественно. Все вырывается, пожалуйста. Облыс әкімі Архангельская көшесінің тұрғындарымен де кездесті. Олар жақында билікке әлеуметтік желілер арқылы жүгініп, жұмыс істемейтін кәрізге шағымданған болатын. Екінші павлодардың тұрғындары пайдаланатын шаруашылық тұрмыстық ағындар салынып жатқан коллекторға қосылғаннан кейін олар қалыпты жұмысын тоқтатқан. Белгілі болғандай, мәселе жеке кәріз желілерімен жүргізіліп жатқан магистрал әртүрлі тереңдікте болғанында. Әбілқайыр Сқақов мердігерлер мен Павлодар қаласының әкімі Ержан Имансләмнен 3 күн ішінде барлық кемшіліктерді жоюды талап етті. Жұмыс сапары барысында өңір басшысы Жүсіпбек Аймауытов атындағы театрда да болды. Онда ғимараттың қасбеті жөнделіп, іші әрлендірілуде. Әкім кешеуілдеп жатқан құрылыс жұмысын жеделдетуді тапсырды. Құрылыс жұмыстары әлі басталған жоқ. Қалай? Тұрсамыз уақытына болады. Жоқ, тұрсамыз болмайды. Айтыңыз, қандай жоспарыңыз? Алабай атындағы нөмірі 13 мектеп лицейінде ағымдағы жөндеу жүргізіліп, жаңа ғимарат тұрғызылуда. Облыс әкімі мердігерлер барлық жұмыстарды сапалы және уақытында тапсыру керек екенін ескертті. Сондай-ақ Әбілқайыр Сқақов Кенжегөл ауылы маңында қазавтожол өкілдерімен кездесті. Олар Павлодар-Семей тасжолында көлік айрығының құрылысы туралы ақпар берді. 2017 жылы бұл жоба тоқтап қалған болатын. Бүгінгі күні нысанда екі жол бар: Павлодардан Ақсуға және Ақсудан Кенжегөл жаққа. Қазір бұл жобаға түзетулер мемлекеттік сараптамадан өтіп жатыр. Ол 42-тің аяғы аяқталады. Жоба 2021 жылы толығымен аяқталады деп жоспарлануда. Есенбек Санатұлы, Ертіс Ақпарат.